Енді біз бүгін жаңа видео түсірем. Енді бұл видеода біз Майнкрафттың топ 5 керемет құпияларын көрсетемін. Және де осы құпиялардың соңғысы ең қызық болады. Онда кеттік достар. Енді қазір біз бірінші құпияны көрейік. Бірінші құпия міне. Бұл өте қызық. Егер сіз осылай қойсаңыз, кейін сіз секіре алмайсыз. Қараңыздар. Секіре алмайсыз. Мына жерде секіре аласыз, мына жерде секіре алмайсыз. Бұны жасау үшін бізге осындай ведро снежной пыли и сосын синий любой ковер керек. Сосын біз осы жерге осылай істейміз. Кейін үстіне қоя салсақ, секіре алмаймыз біз. Осындай бір қызық құпия. Ал қазір көрейік. Сіз былай достарыңызды қамап қойларыңызға болады, қараңыздар. Осылай істеп қойса, шыға алмай қалады олар. Қазір көрейік былай істеп. Бірақ былай олар шыға алады. Осындай бір қызықты құпия. Ойбай, қалай шығып? Жарайды. Енді біз қазір келесі құпияға көшейік. Қазір мынаны сала салайық. Енді екінші құпия қайда? Қайда? Міне, екінші құпия. Екінші құпияда осындай. Егер сіз осылай жабысып өтсеңіз, тақалып, сіз құламайсыз. Міне, осылай бір қызықты құпия. Ал егер қазір көрейік, осындай қойып қойса, істей ме? Жоқ. Бұнымен істемейді. Сол үшін бізге осындай блок меда керек. Ол құлатпайды сізді. Неге екенін білмеймін. Қазір көрейік тағы да. Міне. Осылай сіздерге бір карта жасаса болады, бір қызықты. Міне. Жабысып өтсе болады стенаға. Онда біз келесі құпияға көшейік. Міне біздің үшінші құпиямыз. Үшінші құпияда осындай бір өте күшті. Ал сіздер білесіздер ме анау? Горшокқа тек гүлдер емес, одан басқа да заттарды отырғызса болады. Мысалы, шөп, сосын осындай мангровый ростық, мынандай кішкентай ағаш, сосын бамбук, мынандай ағаш, сосын мынандай. Және кактусты ексе де болады. Міне. Гүлден де басқа да заттарды горшокқа ексе болады. Осындай бір керемет құпия. Бұны көбісі білмейді. Енді декорациялар көбірек жасаса болады Майнкрафтта. Ал енді біз келесі төртінші құпияға көшейік. Міне біздің төртінші құпиямыз. Төртінші құпияда осындай бір өте күшті. Міне, егер сіз осылай манекенге басты кигізесіз, оған бір уақытта шлем кигізе алмайсыз. Ол шешіліп кете береді. Оны қалай жөндеу керектігін мен сіздерге көрсетемін. Ол үшін бізге екі манекен керек. Біз біреуіне бас, осындай голова, и сосын незрительный шлем кигіземіз. Кейін мынаны бұзсақ, міне, бір уақытта шлем еще осындайды киіп тұр. Міне, осындай бір керемет құпия. Осыны енді қолданса болады. Енді біз келесі құпияға көшейік. Келесі құпия осы жерде. Міне, біз осы жерге барайық. Ал сіздер білдіңіздер ме? Стойка для доспеха ол просто зат емес, ол негізі тірі зат, қараңыздар. Көрдіңіздер ме? Ол жануар сияқты өледі. Урон алады еще. Ал сіз былай ұрсаңыз, ол просто жоқ болып кетеді. Міне, қараңыздар. Қара. Олар еще дауыс шығарады. Білмеймін, бұл баг шығар, бірақ өте қызық баг. Достарыңыз осындаймен таң қалдырыңыздар. Алтыншы құпия, ол мында. Осы жерде сияқты. Міне, бұл енді соңғы құпия. Енді бұл құпияда осылай көрінбейтін кірпішті қалай алса болатын көрсетейік. Біз осылай қойамыз, кейін қараңыздар, ол көрінбейді. Мына қолға барьерді алғанда ғана ол көрінеді. Ал ол осылай көрінбейді. Және ол бедрок сияқты сынбайды выживаниеде. Оның үстімен былай жүрсе болады. Осылай бір керемет күшті блок. Достарыңызды қамап қойса болады. Енді көрсетейін сіздерге, оны қалай алу керек. Ол үшін бізге осылай бір команда керек. Give ағылшынша жазамыз.
осындай собачка символ. Сосын біз П и сосын барьер. Міне, осындай команда жазамыз. Кейін сіздерге осындай блокты береді. Сосын сіз осылай көрінбейтін кірпіштерді қоя берсеңіздер де болады. Міне, осылай бір керемет құпиялар болды. Осы видеоға лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, комментарий жазыңыздар. Және жаңа жылдарыңызбен енді мен ерінбеуге тырысамын. Ерінбей көп еще видеолар түсіруге тырысатын боламын. Жарайды онда. Келесі видеода көрсек.